Рекламалар. Достар, менің арнама лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. Арнамда өте қызық контент шығатын болады. Ал ендеше біз кеттік. Жай ғана осы бір подписаться кнопкасын баса қал. Ал ендеше сен тіркеліп тұрсаң, саған өте-өте рахмет. Біз енді видеомызды бастаймыз. Приятного просмотра. Мен осы планшеттерді тек қана 999 теңгеге сатамын. Алыңыздар, келіңіздер. Тегін бере аламын даже. Келіңіздер, өте жақсы сайт, клавиатурасымен бәрі бар. iPhone секілді. Келіңіздер, алыңыздар. Ёпта, жаман қымбат қой мынау. Да ладно, братишкаға не жалко. Ақша дейтін жетеді ғой. Ну зато Қазақстаннан, шүкір ғой. Ондай ақшаға спичканы да алмайсың. Ёпта, қумай заказ істеп кеттік. Все заказал, пора спать. Базар жоқ, уж келді міне. Құр епті. Ой, алуға придется. Е, не болса да амбалдай планшет екен. Е, тоқта, бұл планшет емес қой. Вес өлшейтін беріп жіберген еш, жынды ма? Ой, нафиг, қателесіп кеткен шығар. Ой, енді мынау енді получше. Бір китайский планшет, сосын оның қасына китайский чехол. Не болса да братишкаға нормально. Сосын мен оны қосып қарағанда, ол қосылмады. Походу, мені лузер қылды. Чё за фигня, китайский алмай ақ қою керек еді. Ой, ничего не понимаю, вообще планшеты китайский. Лучше посплю оданша. Жатпаймын ба ұйықтап. Ой, тегәрші. Келесі рекламаны қарай беріңдер. Help me, mommy, help me. Help me, mommy. О! Қалам. Ей, сен қуасың ба? Ей, нормально ақ бір таңда отырды ғой осы тереземен қалам. Жындысың ба? Не істейсің ана қалам, терезе 3 күн бойы жасалмады ғой. Мен кеттім, е, кет. Қайда ал, қайда? Детдомға. Енді құр, сен не, маған керек емес маған. Help me, mommy, help me. Help me, mommy. Ей, сен малсың ба? Ей, әп әдемі кровать тұрды ғой ұйықтауға, ема. Не істейсің ананы, қырынасың ба? Қырыну керек қой, қарсы енді. Мә, сен бас жазсаңшы. Енді қарасай, ей, қайда кеттің? Басқа ойынға кеттім, сенен басқа. Help me, mommy, help me. Қарны ашты, таңдашы, доширак аш, доширак. Мен таңдай алмаймын. Скотч. Мә, не істеймін, мен араласпаймын ше. Тупо тупойсың ғой. Ей, бағана мен дұрыс таңдап жасадым. Неге, неге дұрыс таңдап жасадың? Кеттік, терезені скотчтаймыз. Ә, мынау ше.